Мен түсінбей отырған. Сен неге дәл бүгін дәл осы жерде сол әңгімені есіңе алып отырсың? Ей, ол кезде не болды айтшы, Кука? Шынымен есіңде жоқ па? Енді былай-былай есімде, нақтырақ жоқ. Сен сол кезде саябақта бір қызбен қалғаның есіңде ме? Иә, есімде. Сол қыз. Зарина? Иә, Зарина болатын. Зарина екеуміздің арамызда бір нәрсе болып па еді? Иә, болды. Ұмытып қалғансың ба не? Е, мен ол кезде мас болғам. Жарайды. Болғансы болды. Бәрін ұмытайықшы. Қане, болашақ үшін алып қояйықшы. А? Тәке, өмірінде болатын үлкен жарысқа бір қадам қалған кезде Ерболды осылай қашып кетеді деп ойламаппын. Әмір, Ербол кеше ғана әкесін жерледі. Оған қатты соққы болды. Анасы өскеннен кейін әкесін жоғалту оған өте қиын болды. Түсінем ғой, бірақ бәрімізге баратын жеріміз сол ғой. Бәріміз де жақындарымыздан айырылып жатырмыз. Ерболдың әкесі өз өлімімен өлген жоқ. Біреудің қолынан қаза болып отыр. Үйіне біреулер кіріп кетіп, өлтіріп кетіп отыр ғой. Түф, байқыс балай. Енді өлген адам өлді. Ол қайтып тірілік келмейді. Тірі адам тіршілігін істеу керек. Енді осылай отыра беруге болмайды ғой. Алдағы болашақты ойлау керек. Тәке, мен Ерболмен сөйлессем бе деп едім. Жарайды, онда бірге барайық. Мен де бүгін кіріп шықсам ба деп едім. Ештеңені уайымдама. Бәрі жақсы болады деп ең. Ақыр соңында не болды? Дамир екеуміз ұрлап кетті. Туф! Айша. Не болды маған? Бері қарашы. Қойшы. Айша, бәрі жақсы болады. Маған сенесің ба? Сенем. Дамир екеуің ештеңе болмайды. Соған өте беремін. Саған ше. Саған да ештеңе болмай ма? Неге қарайсын? Ұтылып қалған бәсің үшін. Қандай тілегімді орындатсам екен, соны ойланып отырмын. Мүмкін. Тату жасатарсың. Тату? Я татуировка. Беліңе болмаса, құлағыңның артына. Сен не қалайтын, алдын ала білетін еркек па деуші едім? Неге ұзақ ойландың жаным? Мен өзімнің не қалайтын жақсы білемін. Мысалы, мен армандайтын болсам, оны алдын ала білуші едім. Жеңіліп қалған болмаса. Жеңген болсаң, не тілер едің? Ал сен тауып көрші. Тон? Қауқартасы бар жүзік. Сен оны маған алып бердің. Көлік? Жоқ. Саған ол өте оңай болып кетеді.
жаңа пәтер. Болмаса қалаң сыртынан жаңа үй. Жоқ. Онда не? Әмір ағай? Ербол, қалың қалай айналайын. Әкенің бір жақсылығын берсін, қайың ортақпын. Әмін, рахмет ағай. Сен қайтуға асықпайтын сияқтысың ба? Не телефоныңа жауап бермейсің? Сондықтан өзіміз деп келуге тура келді. Кешіріңіз ағай. Сәлеметсіз бе? Сәлемет пе, ағай. Ағай, менің келіншегім Айша. Менің жаттықтырушым Маханов Әмір Айбекұлы. Қуаныштымын, төрлетіңіз. Рахмет, ағай. Қыздар. Кешіміз енді қыза бастаған сияқты. Мына жерде екі қыз, біз үшеуміз. Сен не істейсің, Ілияс-жан? А? Немене? Керек емес маған. Не болды саған? Ештеңе. Заринаға ғашық болып қалғаннан соңсың? Мүмкін Ерболмен де дос болып қаларсың? А? Бұл жерде Ерболдың қатысы қанша? Арман, Ерболға қатысты үлкен жоспар құрып жатыр. Қандай жоспар? Маңызды емес. Қойш. Ағай, шынымды айтсам, сіз келеді деп ойламаппын. Түрмеде болған. Айша, сен барып шай қоя берші, дастарханда тұрып сөйлесейік. Отыр, екеуміз сөйлесуіміз керек. Не жағдай болып отыр, не мынау? Ешкім жоқта екеуміз оңаша сөйлесейікші. Сен менен неге қашып жүрсің? Ағай, мен сізден қашып жүргенім жоқ. Бірақ қазір жағдай сондай болып тұр. Әмір, түсінбейтін несі бар. Әкесінен айырылған адам жарысты ойлайтын бет. Ағай, мен қазір қаладан кете алмаймын. Әкемді өлтірген адамдарға қазір полиция іздестіру үстінде. Тергеушілер маған Алматыдан шыға болмайды деді. Мен ештеңенде естігім де келмейді. Мен тергеушімен сөйлесейін. Басшыларына жолығайын. Сен бүгін қалайда менімен бірге Нұрсұлтанға кетуің керек. Тәп, бүгін басқа амал жоқ. Ағай, мен сізді түсінем, бірақ мен отбасын тастап кете алмайым мынандай жағдайда. Бұрын қалай кетіп жүрдің? Әкемді өлтірген адамдар осы үйге қайтып келсе қайтем. Ағай, мысалы, сіздің отбасыңызға қауіп төніп тұрса, сіз оларды тастап кете алатын ба едіңіз? Олай болса, әйелің мен балаңды алып ал. Ағай, мен олай істей алмаймын. Біз ешқайда бармаймыз. Неге? Сен мені, федерацияны, еліңді қандай тығырыққа тіреп тұрғаныңды түсінесің бе? Кете алмаймын, ағай. Ренжімеңіз. Сенікі сылтау ғана. Білдің бе? Сылтау ғана. Түсінсің, енді мен ешқашан сені іздеп келмеймін. Бірақ, ағай... Білдің бе? Ағай... Екінші маған қабарласушы болма. Мүмкін? Демалуға барарсың? Жоқ. Бали. Ақш. Ол емес. Сұлулық салонын сатып әперейін. Қазір ақылы қыздардың бәрі сұлулық салонын ашып жатыр. Туу, Арман. Мен тілегімді ақшаға сатып алмайсың. Өше, сен де ақшадан басқа біріне сұрайсың көзі? Мен де адаммын ғой. Білмедім. Жарай, жеңілдім. Жаным, ойлап қараш. Еркек адам, әйел адамға қандай қымбат сыйлық жасай алады. Ақшадан басқа.
Шын айтасың ба? Не? Бала туғың келе ме? Иә. Жоқ, сен ештеңе түсінбейсің. Ит мысыққа қарағанда ақылды. Ал мысық тама ішкен жерін шашқанда мысық түк күлмейді. Ал ит сені қорғай алады. Түсінді ме? Иттерді жек көремін. Кішкентай кезімде мынадай ит. Жоқ, мына. Мынадай ит. Кетші. Мына жерін тістет. Негізі сен басқа жеріңді емес сол жеріңді тістеген жақсы болған. Сарина есімнен шықпай қойды. Кім? Не? Саринаны айтамын да. Құмыш болды. Құмыш? Ана жолы үйіне барғанында тағы да біреу болған сияқты. Маған солай көрінді. Не айтып отырсың? Ол менен бір нәрсені жасырып жүр. Бекерден бекер олай қашқақтамайды. Ұмыт шы болды. О, мұт. Жоқ, саған не бұл? А? Мен онымен сөйлесуім керек. Ол менен сөйлесуден қашып жүр. Ұмыт шы болды. Ондай қыздар басқа нәрсеге керек. О, мұт. Әмір, тоқта. Тоқта. Ерболдың қатты көңілім қалды. Ол мені ұятқа қалдырды. Қайырған есіл еңбегім ай. Еңбегім ай соған еш кеткен. Әмір, ашуыңды бас. Шынды айтсам, Ербол сенімен бара алмайды. Тап қазір. Мен Ерболды тура осылай әлсіз екен деп ойламаппын. Әйеліне жабысып алып. Түсінікті болды. Болды бәрі. Ербол отбасын қатты жақсы көретінін мен түсінемін. Өйткені ол сондай қиындықпен қол жеткізді. Оған көзім куә. Кішкентай кезінен анасынан айырылды. Бірінші кезіккенде сондай әлжуаз болатын. Марқұм әкесі оны өгейлік қылмайын деп, екінші рет үйленгенде жоқ. Мектепте таяқ жейтін еді. Соның өзін әкесін айтпайтын. Сосын сен араласың ба? Соншалықты араласқан жоқ. Біреудің баласының тәрбиесіне неғылам араласып. Спортқа келсең ғой? Иә, мен. Бір күні мектептен келе жатқанда бір топ бала ұрып соғып жатқан кезде аман алып қалған. Сонан бері менің есімнің алдында біраз уақыт өткіздік. Екінші жаттықтырушы болмаймын. Бәтті бәрі деп сөз беріп көшіп кеткенің есіңде? Иә, ата аяғын баспаймын деген жерге үш рет басады екен. Есікті тарс етіп жауып кеткен жаттығу залымды Ербол үшін аштым. Өкінбеймін, ризамын. Ал берік досымды есім алсам жүрегім қатты сыздайды. Иә, жатқан жері жайлы болсын. Әмір, екеуміз ескі доспыз ғой. Мені тыңдашы. Ерболды күштеп айтқаныңды сете алмайсың. Оған біраз уақыт бер. Жарайды, ойланып көрейін. Жақсы. Жақсы. Сәлінен кіне жіберуге болмайды. Бәрін біліп қояды. Бәрін біліп қойса, бұлқың бет ашылады. Ол ешкімге керек емес. Тоқта, жан. Илас! Не? Тоқта. Сен ешқайда бармайсың. Жіберші. Ешқайда бармайсың деймін. Е, жіберші деймін. Сен ешқайда бармайсың.
Tokta, tokta. Şir! Kuka! Gelir bu. Otur. Senin neye bara almaytıningdi әмірге түсіндіруге тырыстым. Рахмет, ағай. Отбасымен жай қалып отырмағаным, сіз жақсы білесіз, ағай. Білем. Білем, Ербол. Бірақ маған шыныңды айтшы осы. Ербол. Қандай жағдай болса да мен сені қолдаймын. Жаныңда болам. Тек мен білмейтін бір жағдайлар бар ма? Жоқ. Айтқым келмей отыр ғой. Жарайды. Ертең кеш болып жүрмесін. Өкініп жүрмейік. Ағай, мен бәрін өзім шешем. Жіберші. Тоқташ! Не істеп тұрсыңдар сендер? Қазір полиция келсе қайтеміз. Қойсыңдаршы бұл. Жігіттер, не болып жатыр жерде? Ешу! Жігіттер, не болып тұрмайық? Келіңіздер. Біз төбелесіп жатқан жоқпыз, жай алысып жатырмыз. Достарымыз ғой. Сен кімсің? Біз бір мектепте оқыған достарымыз. Біраздан бері жолық бадық, бүгін кездестік. Біраз отырдық, әңгіме айттық, жүз грамм іштік. Онда тұрғын не бар онда? Нұрман, сенің мектептегі достарың? Иә, ұқсамай тұрмыз ба не? Бұл жігіттер енді мынандай қайталанбас. Болды, кешіріңіз. Жақсы. Жақсы. Естерің дұрыс болсындер ме? Не сағынады? Дастархан дайын болды, қонақтарын шақыра бер. Бәрі кетіп болды. Неге? Қалай? Ағайыңмен сөйлестің ба? Иә. Ербол, нақтырақ айтшы, не сөйлестіңдер, не деп келістіңдер? Нұрсұлтанға жарысқа қайт деп кел. Иә. Бірақ мен бармаймын деді. Болды. Жарысқа сонша жыл дайындалғанда бәріне оңай бас тартасың ба? Не үшін? Кім үшін? Тоқташы! Онсыз да өзім басым қатып отырған кезде мен саған бәрін айттым емес па? Сайтан алғыр! Ес алыңдар, не бүлдіргендерін түсінесіңдер ме? А? Не бүлдірді? Не болыпты? Кішкене алысып қалдық. Күл тағы, күл! Моменттер өткен өмірімізді қазатын болса, сол кезде көретінем күлгендерін. Естерің жиыңдар. Полициядан олық бұл керек. Мен сені түсінем. Артық кетіп қалдық. Сен ба түсінеді? Қысқасы, такси шақырамын, қайтамыз үйге. Мен жаяу қайтамын. Біраз сауығым керек. Тоқташ, ананы тоқтату керек. Ол Заринаға кетіп бара жатыр. Есіңді жи. Тағы бір шуласақ, Арман екеуміз де көміп тастайды. Жүр, ананы тоқтатайық. Не істеп жатырсың? Саған бөгет болып жатсақ, әкемдікі неге етеміз? Саған масыл болғым келмейді. Қайдағын айтпа. Кешірші, мен артық кетіп қалдым. Артық кетіп қалдым? Ербол, сен өзіңнен қалай өзгеріп кеткеніңді білесің ба? Сен мүлде басқа адам болып кеткенсің. Үнемі бір нәрсені жасырасың да жүресің, мені көрмей жүр деп ойлайсың ба? Мен бәрін сезем. Айша, кешірші. Ербол, мен сені жақсы көрем. Сол үшін де ойымдайым. Сендер Дамир екеуің менің өмірімнің мәнісіңдер. Сендерді ешқайда жібермеймін. Сендерге бірдеңе болатын болса, өзімді ешқашан кешірмеймін. Ербол,
Маған ештеңе де болмайды. Мен тек саған алаңдаймын. Мен бәрін реттеймін. Сөз беремін саған. Бұрынғыдай тыныш өмір сүретін боламыз. Жаттығуымыз соққыны дәлдеп ұру. Соған жұмыс жасаймыз. Түсінікті ма? Жарайды. Қане, көрсет. Бір, екі. Екі жай соққы, бір негізгі соққы. Түсіндің ба? Тоқтат. Иықтарың өте әлсіз. Соған жұмыс жасау керек. Алаң. Ел өрет. Лақтырамыз. Кеттік. Соз, соз қолын. Енді маған сен бір елессің. Сен ұмыта алар. Емес. Қалай ұйқың қанды ма? Онша емес. Түніме жайсыз түстер көріп тұрсын, ұйықтай алмады. Мен де дұрыс ұйықтай алмадым. Сенің кешегі сөздеріңнен кейін. Жан. Жан, мен әлі. Мен әлі әке болуға дайын емеспін. Неге? Сен сонда түнде жақсы уақыт өткізуге мен қарсы емессің да? Енді балалы болуға қарсысың ба? Жан, қоя тұрш. Жан, мен ондай келіспеймін. Сен мен қоқыстан табылған жоқсың, түсіндің ба? Мәселе ода емес. Енді неде мәселе? Неге балалы болғаныңызға қарсысың сен? Жаса, жаса. Бес минутқа бола ма? Не керек саған? Келісіп едік қой. Шетке шығып сөйлесейік. Жалғастыр. Жоқ, мен бір жерім кем ба, мен мүгедекпін ба. Айтшы, неге қарсысың балаңның болғанына? Жан. Мен саған бар шындықты айтайыншы. Тек екеуміздің арамызда құпия болып қалсын. Айт. Негізі, әйел мен балашаға еркек адамның әлсіз түсі. Дұң түсінбедім. Мысалы. Ерболға ғаныш қандай мақты жігітті. Бірақ әйел мен баласына қауіп төнетін болса, ол біраз адамның айдауында кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан да мен біреудің ойыншы болып кетемізді қорғам. Сонда кінә менде емес пе? Жоға оны деген жан. Балалы болуға әлі үлгереміз. Асықпайықшы. Жарайды. Мен... Күтетін болам сол күнді. Бірақ өмір бойына созылып кетпесін. Жан. Мен сені сүйем, жан. Мен де. Не? Не туралы сөйлескің келді? Арман мұна баланы дайындаған үшін не берем деді. Онда сенің шаруың болмасын. Мұна келісімнен кейін сені жібермейді. Оны екеуміз де білеміз. Не айтқың келіп тұр сен? Мен саған көмектескім келеді. Екеуміз Арманға қарсы біріксек, сен аман қаласың. Қашаннан бері менің жағдайымды ойлайтын боласың сен, а?
Ей, сен үшін емес, қарындасым үшін Айшаның жылағанын қаламаймын. Айша мен Дамирге қауіп төніп тұр, түсінесің ба? Айшаны ойласаң бұрын қайда болдың? Сенің көмегіңе зәр емеспін. Бәрін өзім шешем. Бекер қырсығасын. Жалғастыр, жалғастыр, жалғастыр. Жылдам, жылдам, жылдам! Қос! Ағай, тынысым тарылып кетті. Тынысың тарылса, үйіңе бар. Ертең рингте сен аямай. Болды. Жылдам, жылдам, жылдам! Қос! Ерболдың мына балаға жасасып жатқан жаттығуларын қарашы. Жарысқа дейін өтіріп алмаса болды. Ербол бәрін дұрыс істеуде. Мынау әлсізе. Ертерек өле салғаны дұрыс болар еді. Біліп отырады. Неменеге басың шайқайсың? Обал жоқ. Маған басқа жігіт тауып бер. Егер Ербол жігіттердің бәрін жаттығу кезінде өлтіре беретін болса, онымен ешкім жаттығысы келмейді. Маған мақтының мақтысы керек. Қайдан табасың, ол сенің шаруаң. Ұрсаңшы! Әне, ол болмайды бал, мамнаны көрш. Көрдің ба? Ой, жарайсың, осылай асықпай ойласаң бәрі болады. Кемнан мына жерге қоямыз. Әке! Сағымсың. Амансың ба, балым? Иә. Неге келіп жатқаныңды айтпадың? Шеген әке. Тамам, әрпіскен жоқ қой. Біраз шаруаларым болды. Сен күндіз қайда бар жүргенді айтшы. Нұрсұлтанға неге қайтпайсың? Айша, уақыт өте келе бәрін саған айтып беремін. Аз қалтшы дашы. Әкемнің өліміне қатысты ма? Тергеушіме кездесті ма? Ол да бар. Жаңалық бар ма? Күдіктілер табылды ма? Білмеймін. Тергеуші ертең барам. Жарайды. Саған жақсылап тыңдап алу керек. Мен тамақты көріп келейін. Бокс, бокс. Түсіндіріп отырмын ғой. Әзірше әкеңіздің өліміне қатысты ешқандай жаңалық жоқ. Қалай жоқ? Сонда тергеу ешқандай нәтиже бермеді ма? Бір аптадан астам уақыт өтті ғой. Енді қылмыс түнде болған. Ешкім ештеңе көрмеген, ештеңе естімеген, куәгерлер жоқ. Тіпті саусақтың іздері де қалмаған. Сонда әрі қарай не істемекшісіңдер енді? Тергеушілер жұмыс жасап жатыр. Көреміз. Түсінікті. Сонда әкемді өлтірген адамдар осылай тез құтылып кете ма? Жұмыс жасамайсыңдар ма? Тыңдаңызшы, сіз бізге қалай жұмыс істеу керек екенін үйретпей қойыңыз, жарай ма? Одан да өз шаруаларыңызбен айналысыңыз. Жылдам, жылдам, жылдам. Бол, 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 бол. Қос, қосу керек, қосу керек. Тоқтат. Жаттығуды күрделетеміз. Отырып тұрып, доп лақтырасың. Түсікті ма? Кеттік. Саған бірден ұнамай тұр ма не? Жоқ ағай, бәрі дұрыс қайталай беректі. Жылдамдығың өзің жеткілікті деп ойлайсың ба? Жай бастар емес екен білем. Жүр, онда тексеріп көрейік. Ербол, көк жалсың ғой нағыз. Бір-екі адам біледі. Сондықтан да, аузың.
Жер жай түсіндім. Әй, көкшал. Мойындайым. Ринке өзің шығарса ғой шіркін, ә? Енді шығарса? Несін ойланасың? Жоқ әлде оған күшің жетпей ме? Байқап сөйле. Мен өз қалағаныма қай уақытта қол жеткізетін адам. Жарайды жаным. Қалжыңдап жатырмын ғой. Ал кеттік. Дайынсың ба? Жинал, жинал, жинал. Көтер қолыңды. Құсаңсың ба? Босама, тұр! Өзіңді мықтымын деп ойлайсың ба? Жоқ. Ешқашанда босаушы болма. Түсіндің ба? Әлі де біраз уақытымыз бар емес па? Уақытыңды тиімді пайдалан. Еңбек ету керек. Қайырлы күн. Тапсырыс беруге дайынсыз ба? Жоқ. Маған тапсырыс қабылдауға Зарина келсін. Зарина қазір басқа үстелдерге жұмыс жасап жатқан еді. Бүгін қызметті мен көрсетемін. Маған Зарина керек. Жарайды, айтайын. Айтып отырмын. Ана Елестің бойы түрмеде әбден шай қалған. Солай сияқты. Әлгі соған қоңыры мүлдем есінде қалмағанда сенесің бе? Ол жерде екеуміздің де болғанымызды білмейді. Қайдан білем? Әйтеуір сол кезде Заринаның қыр соңынан қалмай қойған жоқ па? Басқа амал жоқ. Заринаның көзін құрту керек. Бір рет отырып шыққан Ілияс екінші ретте отыра салады. Кәмелетке толмаған қызбен демалған біз ғана ма? Мен ол үшін түрмеге отырғым келмейді. Мен де. Неге келе бересің? Не керек саған? Сәлем. Сенімен сөйлесуім керек, отыршы. Сен үшін клубтан сөз есіп жатырмын. Сол аз ба саған? Енді мына жерден жұмыстан шығарып жесің дейсің бе? Жоқ, керек емес. Отыршы, сөйлесейік екеуміз. Қонақтармен бір дастарханда отыруға болмайды. Мен саған айттым ғой. Тапсырыс бересің бе, жоқ па? Жарайды, онда маған сүт көже мен балық, қосымшаға езілген картоп. Сүт көже, балық, картоп? Иә. Yeah. Баланың жейтін тамақтарын тапсырыс беріп жатсың ба? Жарайды. Қалым бұл жекпе-жекке дайын емес. Дайын болмаса жаттықтыр. Әлі 3 күнің бар емес пе? 33 күн болса да үлгермейді. Оны бұл жекпе-жекті өлтіріп тастайды. Сен мен түсінбедің, Ербол. Ол өлеме жоқ па? Онда менің шаруам жоқ. Маған оның жеңгені керек. Қайталап айтам. Оның қарсыласы өте мықты. Ол бұл жекпе-жекті жеңе алмайды. Кем дегенде 3-4 ай дайындалу керек.
Ол өліп қалса, басқа жігіт тауып берем. Ол өлсе, тағы бір жігіт дайын тұр. Яғни, сен мен жеңіске жетпейінше келісім созыла береді. Түсінікті ме? Жұмысыңды істе. Балам, не болды саған? Қасықпен жаласың, шашпаш тамақты. Балам, қой дейм. Әкен қарап отыр. Көрдің ба? Анасын емес әкесінен қорқады. Айша, тыңдаш. Егер Дамир екеуің ұзақ уақытқа бір жерге кету керек болсаңдар, бірақ әкең мен Ілияс білмейтін жерге, ондай жер бар ма? Не үшін? Қайда? Мысал деймін, мысал. Онда жер жоқ, біз ешқайда да кетпейміз. Менен сені тастап кетуді сұрамаш. Жарайды, кешір. Біз ешқайда кетпейміз. Жет ама. Ағай, менің жеңетініме мүлде сенбейсіз бе? Қалым, сен мықты спортшысың. Бірақ? Сенің мұны дайындалып жүрген жекпе-жегің. Қалым, түсінесің. Сені бұл жерді мал сияқты қарайды. Оларға сен денсаулығыңа түкіргені бар. Ағай, сізді осылай бастағасыз. Мен солай істеуге мәжбүр болдым. Басқа малым болмады менің. Ал саған бұл жерден кетіп қалуға әлі мүмкіндік бар. Білесің бе? Неге мен бір мүлді жеңе алмайтын адамдай сөйлейсіз? Бір ғана қателігің ертең өзіңді мүгедек қылуы мүмкін. Соны ойладың ба? Жақсылап тұрып ойланшы. Саған бұл керек пе, а? Бәрібір райымнан қайтара алмайсың. Одан да кеткен қателіктермен жұмыс жасайық. Келіңіз. Айша қызым, қалың қалай? О, ағай, саламатсыз ба? Жақсы, жаман емес. Ербол Нұрсұлтанға кетіп қалған ба? Ай, көрінбейді ғой. Жаттықтырушысы хабарласып, жарысқа басқа спортшыны жібереміз депті. Ерболға біраз уақыт беріпті. Келесі жарысқа дайындаламыз дейді. Ағайының түсінгеніне шүкір, қуаныштымын. Өзі қалай? Өз-өзіне келді ме? Білмеймін, ағай. Үнемі күндіз басқа жаққа кетіп қалады. Қайда кететінін де білмеймін. Шынымды айтсам, қатты алаңдаймын Ерболға. Айша, уайымдама, бәрі жақсы болады. Соған сенгі мақ келеді. Маңдайымызға тыныштықты жазбаған сияқты ғой. Дайсың ба? Дайсың ба? Баста! Ербол ше, Жүнісов?
Сол қазір менің жігіттерім жаттықтырып жатыр. Иә. Мықтының мықтысы ғой менің командамда. Қалымның қарсыласы оған сай емес. Анауың барып тұрған қаншер. Жарайды, ақыл. Кейін хабарласам. Жақсы. Сәбитті? Оны да мен алдыртқан. Қалай? Ол қалымды өлтіріп тастайды. Маған шипстыратын жекпе-жек керек емес. Оны өзің жақсы білесің, Ербол. Бар болғаны бизнес. Ағай, мен дайым. Дайын емессің сен. Сіз өзіңіз мені мықты спортшы дедіңіз емес пе? Жаңа рингте қарсыласыңды көрдім. Мені мықты неге? Сен оны жеңу үшін кем дегенде жарты жыл дайындалуың керексің. Өлтіреді ол сені. Рингқа кіретін болсаң өз аяғыңмен шыға алмайсың қайтадан. Қазір бас тарта алмаймын аға. Шықпасам масқара болам. Мүгедек болғанша масқара болғаның жақсы сенің. Ағай, мен не істейміз? Рингке шығатын уақыт болды. Мен саған басында ескерттім. Енді бәрі кеш екен өзің түсініп тұрған шығарсың. Жүр болды. Сонымен ақшаны кімге қоямыз? Ерболдың дайындаған адамды жеңе ала ма? Менше жеңе алмайды. Мен оның қарсыласын жақсы білемін. Ол тоқтау дегенді өлмейтін қаншер. Түсінесің бе? Қаншер. Сен не білесің? Білесі? Мен Ерболды қанша жерін жек көрсем де, мойындаймын оны. Оның дайындаған жігітіне қосар едім. Ғалым жеңе алмаса, Ербол арманынан құтыла алмайды. Жоқ. Негізі ғалым жеңсе де, жеңілсе де, арман Ерболды ешқайда жібермейді. Түсінесің бе? Ешқайда. Жекпе-жектен кейін клубқа барамыз ба? Барайық. Ес? Есімір. Зарина бүгін жұмыс істей ме? Мен қайдан білейін, неге мені сұрайсың? Айтпақшы, сен оған бардың ба? Жоқ. Ағай, маған беру керек ақшаны анашым мен қарындасыма беріңізші. Оларға ақша өте қажет. Ғалым Алиев! Оларды қатты жақсы көретінімді айтыңыз. Ғалым Алиев! Ағай, октагонға шығуым керек. Емес бөтен ай, осылай қыл деп ән салсам, шоу айтыстың сән еді. Таныс демес талантты бағалайдым, хабарымның арнасы сен ғанасың ай, қаяқы. Әр қазақ толық адам болам десе, абайды толығымен оқу керек ай. Шығы көзіне жас келіп жатыр, айыпқа бұрмайсыздар. Сыйлықтың кереметі осы болып тұр деп, сен ұққыр жауап берді. Ие боп кеткен жездемнің інілері ай. Іздеу керек болды ғой, басқа қызды ай. Бір қазақ бір қазаққа тіс қайрамай, намысын қайрай берсін бір-бірінің айы. Айтыста, жексенбі, 19:00-де хабар арнасында.